Ассаламу алейкум, тікелей эфирде жаңалықтар, студияда Бауыржан Бақытбекұлы. Көкшетауда екі ештің арасында жер ұйтқып көп қабатты үйлердің шатырын ұшырды. Нақты қанша ғимаратқа зиян келген әзірге белгісіз, дегенмен әлеуметтік желіде тараған көріністерден шамамен 10 шақты үйге зақым келген көруге болады. Бұдан бөлек көшедегі көрнекіліктер жаппай ұшып, бірнеше аялдама қираған. Көптеген шағын аудандарда жарық сөніп қалды. Кейінгі ақпарат бойынша бір мекеменің күзетшісі опат болған, ал метеорологтар екпінді желдің ертең де басылмайтындығын айтады. Тобыл өңірінде таңертеңнен бері қар жауып ақтүтек боран соғып тұр, ал Қостанайдың өз басы қазір жарықсыз отыр. Жағдайды тілшіміз Данияр Султанулы телефон арқылы баяндайды. Қостанай дәл қазір тұтас қала болып, әлі де жарықсыз, сусыз, байланыссыз отыр. Бұған таңертең кенеттен басталған боран себеп. Қаладағы электр энергиясы арқылы жылумен қамтамасыз етілетін көп қабатты жеке тұрғын үйлер қазіргі таңда жылусыз қалған, қар астында қалған. Қала ішінде автобус қозғалысы тоқтаған, ал таксишілер бағаны аспандатып жіберген. Әдетте жолақыға 500-800 теңге алатын олар қазір 4000 теңгенің өзіне менсінбей жолаушыдан бас тартып отыр. Біз қазіргі жағдайды біле мақсатында коммуналдық жедел жәрдем қызметімен не байланысқа да шыға алмай отырмыз. Қалалық телефон істемейді, кейбір ұялы байланыс операторлары интернетте істен шыққан. Шенеуніктердің айтуынша, боран ертеңге дейін сақталып, -7 градусқа дейін бүгін түнде аят болады деп күтіліп отыр. Тұтасталғанда Қостанай қаласы ауа райының мұндай қаһарлы мінезіне дайын болмай шықты. Ақмола облысында Жабай өзендегі су деңгейі көтеріліп келеді. Қазір шекті деңгейіне жақындап қалды дейді мамандар. Тіпті Балкашин ауылында бірнеше үйдің ауласына су кірген. Облыстық төтенше жағдайлар департаментінің басшысы Алексей Сайветов бұл елді мекендегі жағдайы бақылауда екендігін айтып, су сору жұмыстарын қолға алғандығын жеткізді. Бұдан бөлек аймақтағы бірқатар жолды су басқан, мәселен, Атбасар қаласы мен Сепе ауылының арасындағы жол тасқын салдарынан жабық тұр. Бұланды және Жақсы аудандарында да осындай жағдай. Кей аумақта айналма жол бар, бірақ бірнеше ауылдың аудан орталығымен байланысы үзілген. Шығыс Қазақстанда қар босаңсып, қара жер көріне бастады. Алайда Күршім, Алтай, Глубокий аудандарында қыстың сызы кете қойған жоқ. Күршімдегі Марқакөл қорығындағы қардың қалыңдығы әлі де белден келеді. Сондықтан тасқын қауіп сейілмей тұр дейді құтқарушылар. Қазір шалғай өңірлерде еріген қар суының бағытын өзгерту жұмыстары атқарылып жатыр. Автокөлік және теміржол бойындағы су өткізу құрылғылары толық тазартылды. Күн жылығалы өзендерде сең қозғала бастады. Үйлерде су басу қаупі күшейгендіктен мамандар мұздың көбесін сөгу жұмыстарына кірісті. Осының арқасында судың ағысы қалыпқа түсіп, елді мекендерге төнген қатердің беті қайтқан. Реке Оба произошел ледовый затор. Оба өзеніндегі мұз кептелісі сол маңдағы елді мекенге қауіп төндірді. Сондықтан жедел іске көшіп ол жаққа тікұшақпен жеттік. Осылайша 900 келі жарылғыш зат пайдаланып мұз көбесін сөгу шарасын атқардық. Қазір қауіп сейілді, дегенмен тасқын болуы мүмкін аудандарды күнделікті тікұшақпен барлап жүрміз. Жалпы ел бойынша тасқын қауіп төндіріп тұрған аймақтар Ақмола мен Солтүстік Қазақстан облыстары, ал Арқа өңірі мен шығыста жағдай тұрақты. Төтенше жағдайлар қызметі бөгеттерді нығайтуға күш салып жатыр. Өзендерде кептеліс болмау үшін мұз жаруға ден қойылған. Республика бойынша өзендерде барлығы 15 тоннадай жарылғыш қолданылып, 138 жарылыс жасалды. На сегодня активная фаза весеннего половодья у нас наблюдается. Солтүстік Қазақстан және Ақмола облыстарын су басу қаупі бар. Айыртау және Ғабит Мүсірепов аудандары ерекше қауіпті аймақтарға жатады. Қазір алдын алу шаралары барынша қолға алдық. Тиісті органдармен күнде мониторинг жүргізіліп жатыр. Кей аймақтар осылай ақтүтек бораннан еш шимай жатса, Әулиеата өңірінде жеміс ағаштары гүлдеді. Биыл өрік, шие, алма мен шабдалы бір мезгілде бүршік жарды. Жеміс ағаштарына қонған бал аралары мен көбелектерді кездестіруге болады. Қазір жалпы Таразда сынап бағанасы 22 градус ыстықты көрсетіп тұр. Алайда аптаның соңына қарай ауа температурасы күрт төмендеп салқындауы мүмкін. Синоптиктердің болжауы бойынша күн таулы аймақтарда -5 градусқа дейін суиды, ал қалада 0 градус шамасында болады. Мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев бас қаладағы көлік логистика орталығына барып, 6000 тоннадан астам тауар сақталған қойманы аралады. Ас адамның арқауы, тамақтан тапшылық болмауы аса маңызды. Сондықтан президент үкіметке халықты азық-түлікпен қамтамасыз ету үшін тұрақтандыру қорын ұдайы толтырып отыруды жүктеді. Сөзін сабақтай келе Қасым-Жомарт Тоқаев қазіргідей уақытта қамбатшылыққа жол бермеу басты міндет деді. Бұл континентал логистик саталатын көлік логистика орталығы ат шаптырым аумақта 6000 тоннадан астам азық түлік сақтаулы. Қойманы аралап шыққан президентке бірінші боп сауда және интеграция министрі Бақыт Султанов баяндама жасады. Сегодняшний день, наконец, первого квартала рост. Бірінші 90-ның қорытындысы бойынша тауарлардың құны 4%-ке өсті. Оның 3,3% соңғы 2 аптада ұлғайды. Наурыздың 10-ына дейін азық-түліктердің құны осыдан 2 жыл бұрынғы бағамен салыстырғанда көңіл көншітерлік болды. Бағаның өсуіне карантин алдындағы сұраныстың артуы ықпал етті. Қорды толтыру үшін республикалық және жергілікті бюджеттен тиісті қаражат бөлінді. Тауардың 9 түріне шекті баға белгіленді. Сатушылар бағаны өсірмес үшін тексерістер жүргізіліп жатыр. Әлеуметтік маңызға ие тауарлардың 9 түріне шекті баға белгіленді. 146 ескерту жасалды дедіңіз. Атап өтіңізші, бұл қандай азық-түліктер? Бұл ұн, нан, макарон, қарақұмық жармасы, күріш, сиыр еті, жұмыртқа, күнбағыс майы және тұз. Мұның бәрі өзімізде өндірілген соң оларға шекті баға қойдық. Тым арзан болып та кетпеу керек. Аса қымбаттамауы да қажет. Осыны ескеріп, орташа бағаны белгіледік. Қазақта ас атасын ан деген аталы сөз бар. Қазір халықтың дені үйінде, тамаққа сұраныс артарда заңдылық өзгесі өз алдына, нанның қымбаттауына жол бермеу аса маңызды. Мұны Қасым-Жомарт Тоқаев та мықтап айтты. Әлеуметтік нанның бағасы қанша қазір? 82. Сондықтан 82-ден артық болмау керек оны. Оны бақылауға алып ұстау керек. Әйтпесе бағасы жоғары жаққа кетіп қалса қиын болады қалыпқа. Қызметке біз анау мукомольный союз бен зерновой союздарды қазір бір-бірімен біріктірдік. И ана бір-біріне жаңағы бидайды беруге, ұнды беруге келістірдік. Мыналар ұнды бидайды фиксированный бағамен береді, олар ұнды ары қарай олар да фиксированный бағамен береді. Сондықтан осы 80-82-нің айналасында ұстаймыз деп жобалап отырмыз. Айттық, енді іске асыру керек, ұстау керек. Президентке екінші боп баяндама жасаған ауыл шаруашылық министрі елде негізгі азық-түлік қоры жеткілікті екенін айтты. Картоп қана азайып барады. Елдегі азық-түліктің көлемінің жеткілікті болуын қадағалау үшін министрлікте және әкімдіктерде оперативті штабтар құрылған, жедел штабтар. Сол жерде аптасына 2 рет ақпарат жинап отырамыз. И осы ақпарат бойынша әр облысқа бір-біріне қай жерде не жетпейді, соны бір-бірімен жеткізіп отырамыз. Жалпы айтқанда азық-түліктің қоры толығымен қамтамасыз етілген бе? Бүгінгі күні жеткілікті Қасым-Жомарт Кемелович. Бізде енді бір ғана мәселе бар, ол мынау картоптың жағдайы. Картоптың жағдайы бізде қазір бір 2 айға қалды. Оны біздің өзіміздің өнім келгенше. Бірақ ол бойынша қазір біз Өзбекстанмен және Башқұртстанмен келісім жасап қойдық. Қазір кіргізе бастаймыз картопты. Бидайдың қоры бізде қанша қазір? 5 миллионнан астам тонн бар ма? Бүгінгі күні негізгі астықтың қоры 9 миллион. Оның ішінде мына нан жасауға 3-ші класс ол 4,7 миллион. 4,7 миллионда біз 1 миллионның неге сыртқа шығаруға рұқсат беруге шешім қабылдадық. Өйткені енді бізге ана өзіміздің нені бұрынғы қалыпты нарықтарды сақтап қалу керек біріншіден, екіншіден сөйтке ана не бізге валютный поступление болу керек. Сондықтан мукомолдармен және зерновиктермен келістік. Сондықтан кейбір көршілес мемлекеттерге қалай көмек, гуманитарлық көмек көрсетеміз. Үшінші шешім қабылдадық. Олар сұрап отыр ма? Сұрап отыр. Ресми бойынша. Ресми. Негізі сұраныс болса, гуманитарлық көмек көрсетуге болады. Қазақстан аймақтағы көшбасшы ел, бұл көшбасшы деген бұл жай сөз емес қойма. Сондықтан көшбасшы ретінде көмек көрсетуіміз керек. Біздің кейбір көршілес мемлекеттер көмекке зәру болып отыр ғой. Осындай мемлекеттерге көмек көрсетуіміз керек. өзімізден бөлек өзгілерге де жәрдем болады. Атап өтейік, бас қалада тек бұл қойма емес. Жалпы Нұр-Сұлтан қаласының аумағында бүгінде көлемі 222.000 шаршы метр болатын 7 логистикалық кешен және 37.000 тонна азық-түлік сақтауға арналған 7 көкөніс қоймасы бар. Қазіргі мынандай склад бізде осы А класты 5-еу бар, соның қосымша көкөніс сақтайтын тағы да 7-еу бар. Олардың өндіріс мүмкіндіктері 80.000 тонна және 37.000 тонна. Қазір уақытта бізде бір айлық норма складтарда бар. Один месяц запасы есть, да? Бір айға, иә. Бірақ олар күнделікті жаңалап тұрады. Күнделікті келіп тұрады. Ну, понятно, обновление. Сондықтан осы орталықтардан мынандай үлкен ірі-ірі сауда орталықтарына жеткізеді. Поставляются крупные торговые центры также на рынке. И кроме этого у нас в стабфонде 4000 муки, часть в зерне хранится, часть в муке, чтобы она не свежая была. И еще по сахару. Бұл өте маңызды жұмыс, басты міндет деп айтуға болады. Бұл еліміздің азық-түлік қауіпсіздігі мәселесі, сондықтан жақсы жұмыс істеуіміз керек осы бағытта. Қойманы аралаған соң Қасым-Жомарт Тоқаев үкіметке облыстар мен қалалардың әкімдерімен бірлесіп азық-түліктің қымбаттауына жол бермеуді, алып сатудың алдын алуды және тұрақтандыру қорын толықтыруды міндеттеді. Қорған Төреғожа, президент телерадио кешенінің көмегімен Хабар 24. Бүгін елбасы Нұрсұлтан Назарбаев премьер-министр республикалық жедел әрекет ету штабының жетекшісі Асқар Маминмен кездесті. Тұңғыш президент уақытылы қол қойылған шаралардың нәтижесінде елде коронавирустың таралуы бәсеңдегенін айтып, үкімет пен медицина саласы мамандарының ширақ қимылын жоғары бағалады. 1.90-дағы экономикалық көрсеткіштер жаман емес, алайда карантиннің салдары әлі сезілуде. Осы шақта азық-түлік қорын қамтамасыз етіп, шағын кәсіпкерлерін қолдауға айрықша назар аударуға жетті деді елбасы. Сондай-ақ Нұрсұлтан Назарбаев ендігі жерде ұлттық қордан бөлінетін қаржыны ұтымды пайдалану керектігін атап өтті. Барлық жасалып жатқан жұмысты көріп отырмын, байқап отырмын, бірге президентпенен келісіп жасап жатырмыз. Уақытысында жасаған шаралардың арқасында коронавирустың таралуы саябырлады бізде. Бүгінгі президенттің айтқан мәселелердің барлығын жергілікті жеткізу керек. Мен әкімдердің барлығымен сөйлесіп шығып, сол жайында айттым. Соны әр аталған адамға жеткізіп, түсіндіріп, елге жұмысты жасау керек. Ендігі мәселе бұдан кейін не істейміз? Экономиканың жағдайы дүниеде қиын болып жатыр. Бізде де оңай емес. Бірінші 90-ның январ, февраль, марттың жұмысын мен қарадым, жаман емес экономикамыз. Әрине бұл әлі салдары тиген жоқ қана. Карантиннің салдары екінші кварталда қиын болады, сондықтан азық-түлік мәселесі, әсіресе шағын бизнесті аяғынан тұрғызу мәселесі өте керек болып отыр. Ұлттық фондтан 4,5 миллиард долларды бөлуге келістім. Үкіметтің өзінің резерві де сондай. 10 миллиардтың төңірегінде ақша экономикаға келейін деп отыр. Осы қыруар қаржыны дұрыс пайдалана алсақ, біраз жерге дейін барамыз. Поэтому меры своевременные принятые, они очень были важны. Они повлияли на снижение темпов распространения. Медицинские работники очень хорошо сработали. Правительство активно работает, я это вижу. Каждым днем в непростых условиях правоохранительные органы свою роль выполняют. Местные органы свою роль выполняют, но сейчас надо быть особо активным и сейчас уже начинать думать, что мы будем делать после этого. Экономика снизится, она, наверное, будет тяжелее, чем мировой финансовый кризис 2008 года. Что мы будем делать, какие инвестиции, откуда. И здесь обратить особое внимание обеспечение продовольствием, опять же медицинское обеспечение населения. В общем, задач много. Өз кезегінде үкімет басшысы Асқар Мамин 1.90-да экономиканың базалық саласы дамыған жеткізді, бірақ қызмет көрсету ісі қиын жағдайда деді. Ал елбасы шикізатқа иек артпауды тағы мәрте тілге тиек етті. Себебі бізде экономиканы әртараптандыру мақсатында тиісті бағдарламалар қабылданған. Осы уақыттағы жұмысты жалғастыра беру маңызды. Қазіргі таңда коронавирусы жұқтарған адамдардың саны 670-ке жетті. Біз қазір санитариялық, эпидемиологиялық шараларды күшейтіліп жатырмыз. Карантиндік шаралар енгізілді. бірақ екі дұрыс айтып жатырсыз, экономика даму керек. Бірінші үш айдың көрсеткіштер бойынша экономик базалық салалар дамып жатыр, бірақ қызмет көрсету салалары қазір қиын жағдайда. Осы уақытта біздің басты міндетіміз сіз қойған үкіметтің әлеуметтік экономик жағдайды тұрақтылықты қамтамасыз ету. Осы бағытта біз жұмыс істеп жатырмыз. Мы же говорили, нам надо научиться работать без сырьевых ресурсов. Вот оно сказывается. И для этого создавали фонд, для этого индустриальную инновационную программу, инфраструктурную программу. Вся эта работа дает сейчас отдачу. Вот я смотрю по данным обрабатывающую промышленность, машиностроение. Это результат проведенной работы всей. То есть продолжать надо эту работу. Не такие трудности мы переживали, начиная с 90-го года. И это преодолеем. Самое главное, и надо единствие народа, спокойствие народа. Аскар Закоевич, я считаю, что правительство нормально работает, в трудных условиях, оперативно. Будем вам помогать. Слава Богу, мы меньше страдаем, чем другие. Но пик не пройден еще. Еще не все. Поэтому выдержать, терпеливость проявить, толерантность друг к другу, уважение друг к другу. Младшие помогают старшим, старшие заботятся о младших, друг друге, сосед соседу помогает, человек человеку помогает. Вот это время сейчас подошло. С одной стороны, имеет большое воспитательное значение, а с другой стороны, это опыт тоже жизненный, который мы проходим. Сондай-ақ елбасы ертең мақала жариялайтындығын жеткізді. Онда қазіргі қысылтаяң шақта халық қай мәселеге назар аударып, қандай қадам жасау керектігі баяндалмақ. Я завтра опубликую свою статью, еще раз с обращением к народу, разным категориям людей, чтобы они обратили внимание на какие-то вещи, которые необходимы в такое сложное время. Детский сад на 100 мест открыли. Открыли центр акция собрала участников всех действий. Самым важным в стране. Об этом меньше часа назад увидели. Идет только стол с Рахимом Кушакбаевым. Биыл оңтүстік және батыс аймақта су жылдағыдан аз болуы мүмкін, сондықтан қоймаларда толтырып алу керек. Осы үшін өңірлерде арнайы кесте жасалды. Бұл туралы бүгін үкімет отырысында экология, геология және табиғи ресурстар министрі Мағзұм Мырзағалиев айтты. Ендігі міндет су үнемдеу технологияларын енгізіп, шығынды барынша азайту. Былтыр суармалы алқаптарға 12,3 миллиард текше метр су жұмсалған. Бұл елдегі тұтынуға жарайтын су қорының 67%. Жалпы елде 1,5 миллион гектар суармалы жер бар, оның басым бөлігі елдің оңтүстік аймағында. Енді алдағы 10 жылда осы ауқымды 2 есеге көбейту жоспары тұр. Тек ұлғайтып қана қоймай, су үнемдеу технологиясында енгізу қажет. Мысалға, тамшылатып, жаңбырлатып суару әдістері шығынды 33%-ке дейін азайтады. Есесіне өнім көлемі 2,5 есеге артады. Сумен қамтамасыз етуді арттыру және қалпына келтіру үшін Алматы, Жамбыл, Түркістан, Қызылорда және Ақтөбе облыстары бойынша көлемі 492 000 гектар суармалы жерлерде тиісті жобалар іске асырылуда. Олар қаржыландыру көздеріне байланысты 4 бағытқа бөлінген. Жалпы сомасы 274 миллиард теңгені құрайды. Алдағы 2 жылда 6785 шақырым канал, 4 су қоймасы және 23 000 шаруашылық нысаны қайта жаңғыртылады. Биыл тапшылық болмау үшін су қоймалары толтырылып жатыр. Қызылорда, Түркістан, Жамбыл және Алматы облыстарында 205 шақырым арна тазартылған. Қазір Ауыл шаруашылығы министрлігі дихандарды заманауи ылғал үнемдегіш технологиялар енгізуге ынталандырып жатыр. Анығында инвестициялық субсидия арқылы қаржының 50% деп береді. Сондай қарапайым заттар экономикасы бағдарламасымен жылына 6%-пен несие алуға болады. Мемлекет басшысы алға қойған жоғары рентабельді дақылдарға көшу, импорт алмастыру және суармалы жерлердің алқаптарын 2030 жылға дейін 3 миллион гектарға дейін біртіндеп жеткізу жөніндегі міндеттер шеңберінде егіс алаңдарының құрылымы әзірленді. Бұл құрылым іске асыру үшін облыстық әкімдіктерге жеткізілді. Суармалы жерлерді игеретін болсақ, импортқа тәуелділік азаяды. Үкімет басшысы алдында баяндама жасаған министрлердің айтуынша, алдағы 4 жыл ішінде осы мақсатқа жетіп, толығымен отандық өнімді пайдалана аламыз. Ирригациялық инфрақұрылымды дамыту мен жаңғырту жобаларын іске асыру 2020-2021 жылдары қосымша 500 000 гектар суармалы жерді пайдалануға мүмкіндік береді. Оған 274 миллиард теңге көзделген. 88 000 жұмыс орны құрылады, оған құрылыс және жөндеу кезіндегі 11 000 жұмыс орны және 77 000 тұрақты жұмыс орны кіреді. Суармалы жерлердің инфрақұрылымын ауқымды түрде кеңейту агроөнеркәсіптік кешенді дамытуға елеулі серпін береді. Ол ел экономикасының құрылымында маңызды секторға айналуы тиіс. Үкімет басшысы экология және ауыл шаруашылығы министрлері мен облыс басшыларына жобаларды тезірек іске асыру қажеттігін айтты. Сондай қазынадан бөлінген қаржыны тиімді игеріп, жаңа жұмыс орындарын құруды тапсырды. Ең бастысы алқаптарға қажетті инфрақұрылымды жеткізу керек. Биылғы көктемгі егістік жұмыстарына 2,5 миллион гектар жер дайын тұр. 2000-ға жуық ауыл шаруашылық тауар өндірушілеріне 54,4 миллиард теңге қаржы бөлінді. Ақсәуле Байменшина, Бақберген Панат, Хабар 24. Көпбалалы және толық емес отбасыларға баспана алу үшін 2%-пен несие беріледі. Бұл үшін тұрғын үй құрылыс жинақ жүйесі арқылы 49 миллиард теңге жұмсалады. Бүгінгі үкімет отырысында индустрия және инфрақұрылымдық даму вице-министрі Қайырбек Өскенбаев осыны айтты. Нәтижесінде 5000 адам жаңа пәтер алады. Сондай-ақ 12600 отбасы арендалық үйге кіреді. Биыл нұрлы жер бағдарламасымен 15 миллион шаршы метр немесе 150 000 пәтер игілікке берілуі тиіс. Сатып алу құқығынсыз жалға берілетін бұл тұрғын үйлерді салуға 90 миллиард теңге бөлінген. Үкімет басшысы Асқар Мамин индустрия және инфрақұрылымдық даму министрі мен облыс әкімдеріне жоспарланған баспананы уақытында беріп, бюджет қаржысын толық игеруді тапсырды. Себебі бірқатар өңірде құрылыс жұмыстары мерзімінде басталмаған, ал үй салынатын аумақтарға инженерлік инфрақұрылым жеткізуді тек 7 аймақ іске асыра бастапты. Айта кетейік, құрылыстағы импорттық материалдарды алмастыру үшін арнайы 33 жоба дайындалған. Бүгінде құрылыс саласында шамамен 700 000 адам жұмыс істейді. Осы жылы шамамен 15 миллион шаршы метр тұрғын үй салу жоспарланған. Мемлекеттік бағдарламаның маңызды бөлігі оның әлеуметтік бағыты. Биыл халықтың әлеуметтік жағынан осал таптары, аз қамтылғандар, жастар және бюджеттік ұйымдар қызметкерлері қатарынан 32 000-нан аса отбасын жалға беріледі және кредиттік пәтерлермен қамтамасыз ету жоспарланған. Осы ретте индустрия министрлігіне әкімдіктермен бірлесіп осы санаттағы адамдарға тұрғын үй құрылысын толық көлемде қамтамасыз етуді тапсырамын. отандық кәсіпкерлерді қолдауға 300 миллиард теңге бөлінеді. Бұл мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев ұсынған төтенше жағдай кезіндегі дағдарысқа қарсы шаралардың бірі. Сарапшылар өзіміздің өндірісті еселеп, экспортты ұлғайтсақ, қазіргідей қиын жағдайда жылдам еңсереміз дейді. Тілшіміз тарқатсын. Мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев экспортқа бағытталған компанияларды қолдауға жеттігін айтты. Өйткені қазіргі жағдайда экономиканы құлдыратпаудың жолы осы. Сауда министрлігі де саланы дамытуға жағдай жасап жатыр. Мысалы, экспорттық тауардың өзіндік бағасын азайту үшін дайын өнімді тасымалдау бойынша шығындардың жартысын өз мойындарына алған. Азық-түлікті қауіпсіздікті қамту мақсатында елімізде маңызды азық-түлік тауарларын экспорттауға тыйым салынды. Бірақ басқа тауарлар бойынша экспорт жабылған жоқ. Әлемдік сауда саласындағы өзгеріс кезеңінде өндірушілеріміз жаңа нарықты бағындыруға жол ашылып отыр. Өнімдерін экспортқа шығаруға дайын кәсіпорындарды қолдау бағдарламасы іске қосылғанын айта кетейін. Төтенше жағдай кезеңінде шығынға ұшыраған кәсіпкерлерге барынша қолдау көрсетіледі. Осы ретте мемлекеттік жекеменшік серіктестік аясында жұмыс істейтін кәсіп иелері назардан тыс қалмаса екен дейді мамандар. Өйткені тек әлеуметтік салада жұмыс істейтін олардың кіріс көзі мемлекет бөлетін қаражат қана. В рамках ГЧП такие проекты имеют место быть. Аурухана ішіндегі асханаларды мысалға алайын. Кәсіпкер медициналық көмек алып жатқан науқастарды тамақтандырған үшін мемлекеттен қаражат алады. Ал төтенше жағдай кезеңінде оларға салықтық жеңілдік көрсетілмейді. Өйткені олар онсыз да мемлекеттен ақша алып отыр. Ал салықтық түсім оған қосымша кіріс болып келеді. Бірақ сол кәсіпкер мейрамхана бизнесменде айналысып отыру мүмкін. Сондықтан олардың құқығын қорғау туралы да ойластыру керек. Кәсібін несиемен бастап, ұстап отырған шағын және орта бизнес өкілдері банкке 14 миллиард теңге қарыз. Ал дағдарысқа қарсы шаралардың бірі несиелік төлемді өтеу мерзімін шегеру. Бұл арқылы кәсіпорындардың есепшотындағы 6 миллиард теңгеге жуық қаражат үнемделеді. Мерейім Радханқызы, Хабар 24. COVID-19 вирусымен күресте көмек көрсету үшін Қытай өз дәрігерлерін Қазақстанға жібереді. Делегация сәуірдің 9-ы арнайы бортпен ұшып келеді. Оның құрамында вирустың алдын алу және инфекция жұқтырғандарды емдеу бойынша кеңес беретін білекті мамандар бар. Пульмонология, интенсивті терапия, қоғамдық денсаулық сынды бірқатар бағыттың ұзынырғасы. 13 маманы қазақстандық дәрігерлерге арнайы тренинг өткізеді. Естеріңізге сала кетейік, мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев 24 наурызда Қытай басшысы Си Цзиньпиньмен телефон арқылы сөйлесіп, осы көмек туралы келісімге келген. Ел бойынша коронавирус жұқтырғандардың жалпы саны 685-ке жетті. Соңғы деректер еліміздің 4 аймағында тіркелді. Нақтыласақ, Қарағанды облысында 7, Жамбыл өңірінде 5, Қостанай облысында 2 және Шымкент қаласында 1 адамның ауруға шалдыққаны анықталды. Ал дерттен айыққандар саны 50. 6 науқас көз жұмды. Ішкі істер министрлігінің қызметкерлері киімдерін уақытша өзгертті. Бұдан бұлай тәртіп сақшылары қорғанышы берік арнайы тігілген костюмдермен жүреді. Себебі алғы шепте жүрген дәрігерлермен қатар полицейлердің де қауіпті індетпен бет-бе-бет келуі әбден мүмкін. Мәселен, қаладағы қозғалысты бақылау немесе блок-бекеттердегі тексеріс кезінде дертке шалдыққан науқаспен тікелей қатынас жасау ықтимал. Сондықтан мұндай сәтте арнайы киімдердің болуы өте маңызды дейді ішкі істер министрі. Ерлан Тұрғынбаевтың айтуынша, бір күнде 25 мың жасақ күзетке түседі, олар біртіндеп қазір жабдықталып жатыр. Барлық қызметкерлер антисептик құралдармен қамтамасыз етілген, тіпті мекеменің кіреберісіне залалсыздандыру дәлізі орнатылды. Сондай-ақ қызметкерлер үшін 1 миллионға жоқ бетперде тігілген. Семейдегі көп қабатты тұрғын үйлердің бірінде өрт шығып, 1 адам қаза тапты. Әуезов даңғылдың бойындағы 4 қабатты үй өртеніп жатқан туралы куәгерлер хабарлаған. Оқиға орнына шұғыл жеткен құтқарушылар жалын шарпыған 1-ші қабаттағы пәтерден 58 жастағы әйелді шала жансар күйінде тауып алады. Алайда жедел жәрдем көлігі аурухана апарғанша жан тапсырған. 34 жастағы 2-ші тұрғын терезеден шығып аман қалыпты. Барлығы 9 адам қауіпсіз жерге шығарылған, оның 2-еуі бала. Елорда емханалары қашықтан қызмет көрсетуге көшті. Бұл күндері дәрігерлер шұғыл медициналық жәрдемді қажет ететін адамдарды ғана қабылдайды, десе де жұмыстары қауырт. Бұған әріптесім Бақтоптаева көз жеткізді. Второй городской больницада офтальмолог бар ма екен, жоқ па екен, мен сізге уточнять етіп берейін. Қазір бір 15-20 минуттен хабарласып айтамын хабарын. Қай жерге барасыз деп. Точно сол жақты біліп беріңізші, мен қазір басып қабылдаймаймын, направление WhatsApp-қа жібересіз ба, иә? Иә. Бұл нөмірі 10-шы қалалық емхананың жалпы тәжірибелі дәрігері Мерверт Мердебекова. Ұялы телефон бір сәтке де қолынан тастамайды. Карантин жағдайында емханаға келушілердің саны азайғанымен жеке нөміріне түсетін қоңыраулар жиілеген. Жұмысын жүйелендіру үшін дәрігер өзіне қарайтын тұрғындарға арнап WhatsApp мессенджерінде топ ашқан. Осылайша коронавирустан сақтануға қатысты ақпаратты желі арқылы таратады. Одан кейін өзіміздің жұмысымызға байланысты тағы қосымша ақпараттар береміз, яғни ол ақпараттар. Мысал, бір пациенттерге дәрі керек болса, ол сол чатқа жазып отырады, дәрігер маған дәрі беріңізші деп, яғни болмаса жекеме шығып отырады. Солай WhatsApp желісі арқылы консультация беріп отырамыз. Кейбір тағы да пациенттер бар, звондап бізден консультация алып отырады. Иә, сұхбат алып жатқанымызда дәрігердің телефонына бірнеше қоңырау түсіп үлгерді. Дені созылмалы ауруына қатысты сұрақтармен хабарласқан. Жалпы нөмірі 10-ші емханаға 85 000-нан астам тұрғын қаралады. 13 000-нан астамы диспансерлік тіркеуде. Сондықтан 52 участке қызмет көрсететін медбикелердің бүгінгі жұмысы қауырт. Мысалы, Гауха Жеңіз қызы күніне кем дегенде 20 үйді аралайды. Әр қайсына қажеті дәрісімен бет пердесін жеткізеді. 65 жастан асқандарға маска беріліп жатыр. Сол маска сіздерге. Бүгін үлкен кісілер үйде далаға шығуға болмайды ғой. Сосын шықтым, шақырдым, Гауқар медсестраны. Соға кеперді үйге рахмет соған. Оныншы поликлиника. Оған қоса бетперде алып кетті. Маскалар, аптекада шқа жері жоқ. Саталады сосын, өздері үйге кеперді. Осылайша 65 жастан асқан қариялар, жүкті әйелдер мен ерекше күтімді қажет ететін тұрғындар айрықша назарға алынған. Оларға бетперде тегін таратылады. Жалпы 10-шы емханаға қарасты мұндай санаттағы азаматтардың саны 8 000-нан асып жығылады. Бақтоптаева, Айат Елшин, Хабар 24. Жақын күндері көлікті де онлайн түрде тіркеу қызметі іске қосылады. Бұл туралы цифрлық даму, инновациялар және аэроғарыш өнеркәсібі вице-министрі Абылайхан Оспанов хабарлады. Жаңашылдық негізінен автокөлік салонына сатып алынған көліктерге қатысты. Егер сіз көлігіңізді басқа азаматқа сатып қайта тіркегіңіз келсе, оған да рұқсат. Оны электронды үкімет порталында және e-gov mobile мобильді қосымшасында жүзеге асырасыз. Барлық жайттер қазір өзге сала мамандарымен пысықталып жатыр. Арнайы брифинг барысында қызметтерді қашықтан алудың қазіргі көрсеткіштерде сөз болды. Бүгінде әлеуметтік төлемді рәсімдеуге байланысты портал қолданушыларының қатары әдеттегіден 20 есеге дейін артқан. Мәселен, қазақстандықтар жүйеге 1 сағатта 15 миллион рет кіріпті. Қазір интернет қызметін жақсартуға да барынша күш салынып жатыр. Қаланың интернет сапасы нашар жерлерінде қосымша базалық станция орнату мәселесі қала әкімшілігімен бірлесіп пысықталуда. Базалық станцияны орнату үшін электрмен жабдықталған жер бөлу керек. Қазіргі қалада 5 жерде антенна орнатылып, электрмен жабдықталды. Қашықтан оқыту ауыл мектептер үшін де таңсық дүние емес. Ұстаздар біліктілікті арттырып, түрлі конференция, семинарларға қатысу үшін ақпараттық технологияның көмегіне жүгініп келді. Оқушыларды пән олимпиадаларына дайындау үшін де осы жүйе қолданылатын болған. Мәселен, Павлодар облысының Май ауданында мектеп оқушылары толықтай компьютерлермен қамтылып, ғаламтор желісіне қосылған. Тілшіміз Қарлығаш Қасиетованы тыңдайық. Жоғары сынып оқушыларына жас маман Жәнея Сарсекеева биология пәнінен сабақ береді. Бүгін 4 сабақ қашықтан өткізілді. Әр сабақтың ұзақтығы 30 минут. Оның 10 минуты зум бағдарламасы арқылы тақырыптың мазмұнын түсіндіріп, оқушыларға тапсырма беруге жұмсалды. Одан кейін балалар сауалдарға жауап берді. Бірінші орында Шыңғыс иеленді, екінші орын Назерке, және де үшінші орын Аружан болды. Үш оқушымыз бізді бүгінгі тақырыпты жақсы түсінді, меңгерген деп білетін боламыз, ал қалған оқушыларға тағы да қосымша жұмыс жасау керек. Бұл ұстаздар мен оқушылар үшін алғашқы тәжірибе, кемшін тұстарда жоқ емес. Кейбір оқушылар интернет желісіне қосыла алмай жатты. Оларға ұялы телефонмен бейне қоңырау шалынып, тапсырма жекелей түсіндіріледі. Жаңа тақырып болғандықтан қысқаша түсіндіріп өттім. Қалған жұмысты балалар өздері орындады, яғни тапсырма берілген тапсырманы. Одан кейін маған WhatsApp желісі арқылы өздерін істегендерін жіберіп отырды. Сол арқылы кері байланыс жасалды. Жалпы үйдегі сабақ ата-аналарға жауапкершілік жүктейді. Бұған дейін мектеп әкімшілігі олармен онлайн жиналыс өткізіп, Telegram, Zoom бағдарламасы, Skype, тіпті WhatsApp арқылы да байланыс орнатуға болатынын жан-жақты түсіндірген. Бір сөзбен айтқанда, ақпараттық технологиялардың мүмкіндігін барынша пайдаланатын уақыт келді. Бұл жерде енді барлық міндет ата-анаға жүктеліп отыр. Егер ата-ана жауапкершілікпен қараса, баланың білім сапасына ешқандай әсер етпейді. Мұғалімдер алғашқы күні атқарған жұмыстары бойынша мектеп директорына есеп берді. Малайсары мектебінде 125 бала бар. Оларға 24 мұғалім сабақ береді. Барлық оқушылар мен ұстаздар компьютерлік техника және ғаламтор желісімен 100% қамтамасыз етілген. Күнкөрісті мен 5 отбасына білім бөлімі тарапынан жағдай жасалыпты. Біздің оқушыларымыз осымына қашықтықтан оқыту бойынша тез бейімделіп, тез үйренген сияқты. Себебі бір жыл бойы балаларымыз осы қашықтықтан оқытудан әртүрлі сайыс, әртүрлі олимпиадаларға қатысып, жүлделі орындарға ие болып, жақсы бір нәтиже көрсетуде. Бұл ауданда 13 мектеп бар. Олардың үшеуі негізгі, қалғаны жалпы білім беретін білім ошақтары. Оқушылардың жалпы саны 2000-ға жуықтайды. Аудандағы барлық мектептер қашықтан оқытудың әдіс-тәсілдерін жетік меңгерген. Көктемгі каникул кезінде ата-аналар мен ұстаздар дайындықтан өтті. Не во всех домах есть компьютерная техника. Қашықтан оқытуға оқушылар мен ұстаздар дайын болды. Тек компьютер мен интернет желісі кейбір үйлерде жоқ болып шықты. Осыған байланысты біз жергілікті атқарушы билік мектеп әкімшілігімен бірлесіп, көмекке мұқтаж отбасыларға компьютер таратуға шешім қабылдадық. Май ауданы бойынша төтенше жағдай кезінде 350 отбасына компьютер берілді. Ол аз қамтылған және көп балалы отбасылары. Сонымен қатар 34 мектеп мұғаліміне компьютер алынды. Тағы бір айта кететін жайт, Малайсары ауылдық мектебінде оқушылар кітап оқудан жарысады. Оларға демеушілер тарапынан ынталандыру сыйлығы тағайындалған. Бүгінгі таңда бәйгеге тігілген 9 велосипедтің екеуін үздік шыққан 2 оқушы жеңіп алды. Қарлығаш Қасиетова, Самат Оспанов, Алексей Сайветов, Хабар 24, Павлодар облысынан. Көкшетауда күніне 100-деген отбасыға ыстық тамақ тегін таратылып жатыр. Тізімде ең алдымен жалғызбасты қариялар тұр. Олардан бөлек күн сайын көмекке зәру 10 шақты үйге азық-түлік үлестіріледі. Бұл кәсіпкерлердің бастамасы. Мұның сыртында дәрігерлер мен сырқаттарға да қолдау жасап жатқандар аз емес. Тамер Бергулы ретімен баяндасын. Сегодня мы готовим суп с клетками, винегрет, манты. Міне күніне 100-деген отбасыға асауқат дәл осы жерде дайындалады. Жергілікті кәсіпкер Елена машинская елімізге белгілі меценаттың бастамасын қолдап, қаладағы жалғызбасты қарттарды күн сайын түскаспен қамтамасыз етуді мойнына алған. Обед на посты. Біз бұл жерден блок-бекеттерге тұрған тәртіп сақшылары мен санитарлық дәрігерлерге де түскі және кешкі ас жібереміз. Осылайша күніне 240 адамды тамақтандырып отырмыз. Ал дайын асты діттеген жерге жеткізуге волонтерлар атсалысуда. Ең қызығы олардың әрқайсысы әр салада қызмет ететін мамандар. Бірақ осы бір қиын сәтте көмекке мұқтаж жандардың қажетіне жарауды жөн санап, өз еріктері мен еріктілер қатарынан табылған. Қазіргі індет болып жатқан кезде қарттарға, адамдарға көмектесіп, ыстық тамақ апарып беріп, үйлерінен шыға алмайды өйткені олар. Сондықтан да көмектесіп жүрміз. Негізі электрондық кітапханада істеймін, кітап программист болып. Осылайша күніне 135 қария қайырымды жандардың қолынан дәм татып отыр. Қалада жалғызбасты қарттар ғана емес, көп балалы және тұрмысы төмен отбасыларда қамқорлық қалынған. Оларға күнделікті тұтынатын азық-түлік өнімдері мен маска және антисептик секілді қорғаныш құралдары жеткізіледі. Ұйымдастырушылардың айтуынша, игі іс бір күнге де болсын тоқтамайды. Спасибо большое. Очень приятно, тем более в такой тяжелый период. Лишние, как сказать, антисептики тем более лишними, как сказать, не будут. Қазір біз күніне 10-15 отбасыға көмек көрсетеміз. Олардың ішінде көп балалы аналар, ең мұқтаж отбасылар және жалғызбасты қарияларға. Бұл осы акцияға біздің кәсіпкерлер көмек көрсетіп жатыр. Бұл акция осы біздің төтенше жағдай біткенше созылады. Ал дәл осындай көмек бүгінгі дейін облыс бойынша 2000-нан астам отбасыға жеткізіліпті. Енді біз біргеміз акциясының аясында құрылған арнайы қордан аймақта тағы 3000-ға жуық отбасыға 50 мың теңгеден қаржылай қолдау жасалмақ. Өңірде қазір дәрігерлерге де дем беретін шаралар көптеп қолға алынуда. Мәселен, кеше ғана жергілікті гүл сататын кәсіпкерлердің бірі коронавируспен ауырып жатқан пациенттерге және оларды емдеп жүрген нәзік жанды медицина мамандарына тосын сый жасапты. Тамер Бергулы, Евгений Шинкаренко, Көкшетаудан, Хабар 24. Астана Групп компаниясы елімізде карантинге жабылған Нұрсұлтан, Алматы, Шымкент және Қарағанды қалаларына 17 стационарлық дене қызуын анықтайтын құрылғы тарту етті. Компания өкілдерінің айтуынша, бұл диагностикалық тепловизорлардың жалпы құны 100 миллион теңге. Дәл осы ақпараттық құрылғылар адамның дене қызуын анықтайды. Астана Групп компаниясының демеушілігінің арқасында осындай тепловизорлардың 17 дана салынды. Енді олар қаладағы бақылау бекеттерінде белсенді қолданылмақ. Алматыдағы 6 бақылау бекетінен кіріп шығатын барлық адамдардың дене қызуы осы бұйымдармен тексеріледі. Мамандардың пікірінше, бұл аппараттардың жалпы құны 100 миллион теңгеден асады. На сегодняшний день они установлены уже. Қазіргі кезде бұл құрылғылар мега сауда саттық және ойын-сауық кешендеріне орнатылды. Барлық кешенде қауіпсіздік қатаң қадағаланып, бақыланып, ескеріліп отыр. Тәртіпті күзететін қызметте екі есе күшейтілді. Мұның барлығы қауіпті дерттің елімізде кең таралмауы үшін жасалып отыр. Қала тұрғындары қалыптасқан жағдайды дұрыс бағамдап, түсініп, тиісті шешім шығарулары тиіс деп ойлаймын. Барлығы қауіпсіздік, сақтық үшін жасалып жатыр. Бұл заттардың мүмкіндігі зор. Пайдалану кезінде 30 адамның дене қызуын бір уақытта есептеп шығарады. Барлық бақылау жұмысы компьютерлік жүйемен басқарылады. Адамның бет бейнесімен дене қызуы туралы ақпарат процессор арқылы компьютер мониторына беріледі. Егер температурасы қалыпты мөлшерден жоғары болса, дыбыс арқылы жеткізіліп хабарланады. Сонымен қатар Астана Групп компаниясы инфекциялық емханаларда еңбек ететін дәрігерлерді күн сайын түскі аспен қамтамасыз етуді жоспарлап отыр. Алмаз Садвакас, Анастасия Великжанина, Радик Жақыпов, Хабар 24, Алматы.